Тұлғаларға тағзым. Осындай атаумен Астанада поэзия әлеміндегі жас жүректерді анықтайтын 4-ші республикалық жас ақындар мүшәйрәсі өтті. Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университетінің қабырғасында ұйымдастырылған шараға биыл 60-тан астам жас ақын өтініш білдірген. Қазақстан бойынша 16 жоғары оқу орнынан студенттер қатысып отыр. Іріктеу кезеңінен өтіп, бүгінгі ашылу салтанатында өзінің жырларын көпшілікке жариялаған 28 студенттің шығармашылығымен таныстық. Негізгі мақсатымыз бұл шараны ұлы тұлғаларды жастарға насихаттау. Сәкен Сейфуллин мен Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдығына арналған ақындар додасына еліміздің 7 қаласы Ақтау, Ақтөбе, Семей, Өскемен, Қарағанды, Павлодар және Астана қаласының студенттері қатысты. Олардың өлеңдерінен ұлттық рух, мінез, өлеңге деген шынайы сүйіспеншілік сезіледі. Техногенез заманында поэзияға деген әдебиет әлеміне алғашқы қадам басып отырған балалардың қарқыны жаман емес. Көп үміт күтуге болады бұл балалардан. Сондықтан біз негізінен поэзияға мән бердік, көркемдігіне, ұйқасына, сахна мәдениеті, өлең оқу шеберлігі сол ескерілді. Халықтың алдына шығып, өзінің жүрегінен шыққан жырларды жеткізе білу, дикциясы, қадам алысынан ақынның түр тұлғасы байқалып тұрып, актерлық шеберлігімен, мәнерлеп оқуымен, сахнада өзін ұстауымен озық көзге түскен балалар болды. Ақындық парасат пен пайымына жүгінген сарапшылар жастарға осылай баға беріп, бірін Ерлан Жүніске, екіншісін Маралтай Райымбегұлына ұқсатты. Ал көптен оза шапқан Азамат Серікұлының Маңғыстауға арнаған поэзиясын сұрапыл деп бағалап, семейлік жас ақынға бас жүлдені табысты. Сәкенге жазған бір өлеңімді оқып берейін, рух Сәкен Сейфуллинге. Өй әруақ, әнің қайда кешегі, жесір бұлттар жөңкей-жөңкей көшеді, арғын шері ай толғанда күбірлеп бауыр рух оянады деседі. О әулие, менің қаным ғазалым, күні жұртқа құсын ұйғаттай әзәнім. Рухыңыз оянғанда кісіне бүрке соғырсам түскен дажалын, азат ерге азын айды кіл қайғы, жұртығасын жастанамын түн қайғы, балуа алтастар жалап жатыр ей молық кімдер көрген мұндайды деп. Сәкеннің рухы, Ахметтің рухы мәңгі көкте қалықтап жүр. Біз ол рухты өшірмейміз деген ойдамыз. Осылайша мүшәйра үздіктері қаржылай марапатталып, көзге түскен жастар ынталандыру сыйлықтарына ие болды. Жиын соңында жас ақындар Назира Бердалыға қолқа салып, ақынның өлеңдерін тыңдады. Әншілер әудеп, бишілер де өз өнерлерін көрсетті.